40-ға жуық қатысушы бақ сынаған жарысқа ардагерлер ерекше дайындықпен келген. Солардың бірі Бөкенбай Ағашаұлы. 84 жастағы ақсақал бұл спорт түрімен бала кезінен бастап шұғылданыпты. 70 жылдың ішінде шахматтан түрлі сайыстарға қатысып, жүлделі орындарды иеленген. Мұның пайдасы орасан зор, дейді ардагер. Шахматты спорт деп бір айтады. Өнерді бек айтады. Бұл енді ғылым деп үш айтады. Бұның қайсына да сәйкес келеді. Өнер болатыны, мұнда түрлі-түрлі жүрістерде, түрлі-түрлі әдемі жүрістер жасайсың. Жаңағы комбинация дейді, комбинация жасайды. Мысалы, пердерді құрбандық қашалады. Сондай. Енді спорт дейдіні, мұнда екі адам ойнап, бірін-бірі, бірі ұтады, бірі ұтылады, бірін-бірі қолын ұсады. Бұл енді жаңағы спорттың белгісі. Ғылым дегенде, бұл ғылыми көп адамдар, мысалы, Батинник дейтін баяғыда дүниеміздің чемпионы болған, сол кісі осыдан докторлық қорғаған шахматтың жүрісінен, түрлі-түрлі жаңағы зерттеп, жүрістерін зерттеп. Сондықтан бұны үш түрге бөлетін себебі сол. Шахмат ойынына атыраулықтардың қызығушылығы жоғары, дейді ұйымдастырушылар. Сол себептен де мұндай іс-шара жыл сайын дәстүрлі түрде өткізіліп тұрады. Шахмат ойыны ол жас талғамайды. Қазір 5 жастан бастап, осы 85 жасқа дейін Атырау облысында шахматшылардың жарысына облыстық шахмат федерациясы ұйымдастырып жатыр. Шахмат сондай бір мына интеллектуалдық, жоғарғы интеллектуалдық ойын болғаннан кейін мына қарттарымыздың әрі қарай өздерін бір сергек ұстауына, ойлау қабілеттерінің де интеллектуалдық мүмкіндіктерінің де әрі қарай бір қалыпты жақсы ұстап тұруына мол үлесін қосатын екендігін дүние жүзінің ғалымдары, психологтары дәлелдеп жатыр. Сондықтан шахмат ойнауға мен барша ардагерлерді шақырамын. Жарыс жоғары деңгейде өтті. Сайыс қорытындысы бойынша жеңімпаздарға арнайы дипломдар мен қаржылай сыйлықтар табысталды. Ақмарал Бесембаева, Талғат Қуанышев, жаңалық қызметі.